Сәлематсыздар ма, балалар? Бүгін математика пәні 6-шы сынып алгебралық өрнектер бөлімі бойынша жақшаларды ашу коэффициент тақырыбын қарастырамыз. Ең бірінші, балалар, еске түсірейікші. Бос орындарға сәйкес сандарды қойып шығыңыздаршы. Кәнеки, бірінші жұлдызшаның орнында қандай сан болады? Әрине 10 болады, өйткені 10-ға қоссақ минус 5-ті шығады 5. 62-ге қандай санды қосқанда минус 5 шығады? Әрине, 62-ге минус 67-ні қосқанда ғана минус 5 шығады. Минус 58-ден қандай да бір санды азайтсақ, 32 сан шығады екен. Ол қандай сан екен? Ол минус 90 сан екен. Минус 5.7-ні бөлген кезде қандай да бір санға шығады екен 3. Ол сан минус 1.9. Жарайсыздар. Енді, балалар, кім жылдам? Кәнеке, жылдам-жылдам жауаптарын тауып көрейікші. Минус 8 плюс 6, минус 2, минус 5 плюс 5, әрине 0, минус 9 плюс минус 2, минус 11, 12 қосу минус 4, 8, минус 4-ті көбейтсек аға, минус 4-а, 5.1-ді көбейтсек бұға, 5.1-бі, 8.1-ден азайтсақ, минус 4.1-ді. 12.2, 1.2-ден азайтсақ, 3.2-ні. Минус 2, минус 2.7-ні бөлсек 9-ға, минус 0.3. Жарайсыздар, балалар. Кәнеке, еске түсірдік, енді жаңа сабағымызға көшейік. Егер жақша алдында плюс таңбасы болса, жақшаны ашқанда жақша ішіндегі қосылғыштар өз таңбаларымен жазылады. Кәнеке, көрейікші, мысалға жақша беріліп тұр бізде. X азайту 3Y минус 4Z жақшаның ішінде, ал жақшаның алдында плюс таңбасы берілген. Ер анықтама бойынша, бізде жақшаның ішіндегі өрнек ешқандай өзгерісіз сол қалпы шығу керек. Яғни, X азайту 3Y минус 4Z. Жақша алдында плюс тұрса, жақша ішінде минус 1.2A қосылған 6B минус M, қалай тұр, солай жақшадан шығады. Минус 1.2А қосылған 6Б минус М. А қосылған жақша ішінде 6 қосу Б берілетін болса, А бізде соғалып жазылады, ол жақшаның мүлде сақында тұрғандықтан. Ал жақшаның алдында плюс тұрғандықтан жақшаның ішіндегі 6 қосу Б сол таңбасын өзгертпей жақшаның ішінен шығады. Бұл ереже сіздерге түсінікті деген үміттемін. Ал енді екінші ережеге керек, балалар. Минус бұл таңба өте қатал, қақпадағы қарауыл секілді. Тек барлығы таңбаларын ауыстырса ғана шығарады қақпадан. Ережесін айтайық. Егер жақша алдында минус таңбасы болса, жақшаны ашқанда ішіндегі қосылғыштардың таңбалары қарама-қарсы таңбамен алмастырылады екен. Яғни, жақша алдында минус тұрып, жақшаның ішінде x азайтылған 3y азайту 4z өрнегі берілетін болса, онда жақшаны ашқан кезде x-тің таңбасы минусқа, 3y-тің таңбасы плюсқа, 4z-тің таңбасы плюсқа ауысып түсті. Байқағандарыңыздай, жақшаның ішіндегі өрнектің барлығының таңбалары ауысты. Екіншісін қарастырайық. Жақша алдында минус, жақшаның ішінде минус 1.2а қосылған 6b минус m. Сонда жақшадан шыққан кезде балалар қалай болады? 1.2-нің таңбасы плюс қайналады, 6b-нің таңбасы минус қайналады, және m-нің таңбасы плюс қайналады. А азайтылған 6 қосу b қалай өзгереді балалар? Жақшаның алдында минус таңбасы тұрғандықтан 6-нің таңбасы минусқа, b-нің таңбасы минусқа өзгерді. Бұл түсінікті шығар, балалар, е? Ондай болса, есепке көшейік. Жақшаны ашып, өрнекті ықшамдап, жауаптарыңды сәйкестендіріңіздер, дейді. Ал біріншісінде 3 есеп берілген, үшеуінде де жақшаның алдында минус таңбалары тұр. Кәнеке, сәйкестендірейікші. 5 азайту а қосу 3. Қайсысымен сәйкес келеді? Жақшаны ашқан кезде бізде а-ның таңбасы минусқа өзгереді, 3-тің таңбасы минусқа өзгереді. Сонда 5 азайту а азайту 3 болады, 2 азайту а. Өте дұрыс, балалар. Келесі, 8 азайтылған, жақшаны ашатын болсақ, минус 10, минус 1.
Сонда минус 2, минус 1. Өте дұрыс балалар. Келесінің сонда 2 азайту сы болды. Ал екінші тапсырмаға назар аударайық. Екінші тапсырмада барлық жерде жақшаның алдында плюс таңбалар орналасқан балалар. Бұл жағдайда жақшаның ішінде өрнектердің таңбалары ауыспайды. 2 азайту 8 қосу сы, яғни минус 6 қосу сы болады. 3 азайту д, азайту 5, яғни минус 2, минус д болады. 4 қосу а, азайту 9 болады. Минус 5, плюс а. Жарайсыздар балалар. Бұл жерде бағалау критерий балалар. Жақшыларды ашу ережені қолдану болды. Ал дескриптор біз бірінші не істедік? Жақшаның алдында таңбаны анықтадық. Екінші не істедік? Жақшыларды ашу ережесін қолдандық. Ал үшінші бар өрнекті не істедік? Ықшамдадық балалар. Енді, егер өрнек сан мен бір немесе бірнеше әріптің көпейтіндісі болса, онда санды коэффициент деп атайды екен балалар. Мысал ретінде келтіріп көрейікші. 2 көбейтілген минус 4 а, көбейтілген 3 б деген өрнек берілетін болса, онда біз бірінші сандарды көбейтіп алуымыз керек. Сонан кейін барып әріптерге көбейтуіміз керек. Яғни 2 көбейтілген минус 4 көбейту 3 көбейтілген а көбейту б. Сонда бізде минус 24 а б деген шығады екен. Вот коэффициент дегеніміз мынау тұрған минус 24 деген сан екен балалар. Ал енді тапсырманы орындап көрейік. Өрнекті ықшамдап коэффициентті атаңыз дейді балалар. 3m-ді 8-ге көбейтетін болсақ, жаңағы алдыңғы ережедегідей 3-ті бірінші 8-ге көбейтіп аламыз, сонан кейін барып m-ді жазамыз. Сонда бізде 24 m шығады. Жарайсыздар балалар. Ал коэффициент қандай болып тұр? 24 болып тұр. 1,2 m-ді көбейтсек минус 4 n-ге балалар. Бірінші 1,2-ні көбейтеміз минус 4-ке, сосын барып m мен n-нің көбейтіндісіне. Сонда бізде минус 4,8 m, n деген өрнек шықты. Бұл жерде коэффициент балалар минус 4,8. Минус 3,2 m көбейтілген минус 6 n тең болады. Біз бірінші минус 3,2-ні көбейтеміз минус 6-ға. Сонда 3 пен 6 қысқарады да 2 қалады 6-ның тұсында. 2 мен 2 көбейтіліп 4-ке айналады. Ал терс, 2 терс санды көбейткен кезде біз білеміз 10 сан шығады. Сонда 4 m n шықты. Бұл жерде коэффициент әрине 4. Минус 3,4 а-ны көбейтсек 2 б-ға шығады балалар. Минус 6,8 а б. Мұндағы коэффициент минус 6,8. Ал балалар, енді тақырып түсінікті болса, сіздерге тапсырма берейін. Номері бірінші тапсырма, жақшаны ашып, өрнектің мәнін табыңыздар. Ал бастаңыздар. Бұл жерде 5,7 қосылған 8,1 азайту 4,7 деген өрнек берілген. Жақшаның алдында плюс таңбасы тұрғандықтан, жақша ашқан кезде ешқандай таңба өзгермей түседі. Яғни 5,7 қосылған 8,1 азайту 4,7 деп. Ары қарай жай ғана қышамдаймыз. 5,7-ге 8,1-ді қосып 4,7-ні азайтамыз. Сонда бізде 9,1 деген сан шықты. Ал екінші өрнекті қарастырайық балалар. 3,139 азайтылған жақша ішінде 1,139 азайту 4,5. Бұл жерде байқап тұрғандарыңызда жақшаның алдында минус таңбасы тұр. Яғни жақшаны ашқан кезде балалар қалай болады? Әрине, жақшаны ашқан кезде жақшаның ішіндегі өрнектердің таңбалары ауысып түседі екен. 3,139 азайту 1,139 қосу 4,5 шығады. Азайтып қосқан кезде жауабыңыз шықты 6,5. Барлықтарыңызда да дәл осылай шықты деген үміттемін. Яғни бұл жерде балалар не істедік? Бағалау критерий жақшаларды ашу ережелерін қолданып. Ал дескриптор, ең бірінші біз жақша алдында таңбаны анықтадық. Екінші жақшаларды ашу ережесін қолдандық. Үшінші өрнекті мәнін таптық. Енді номер екінші тапсырмаға назар аударайық балалар. Кәнекей, өрнекті ықшамдаңыздар дейді. Мынадай өрнек берілген. Қанеке, кім жылдам екен? 4,74 азайтылған жақша ішінде 2а қосылған 3,7.
Бұл жерге біз неге назар аударымыз керек? Жақшаның алдында минус таңбасы бар. Яғни жақшаны ашқан кезде жақшаның ішіндегі өрнектердің таңбалары ауысып түседі деген сөз. 4.74 азайтылған 2, азайтылған 3.7. Мұнда біз әрпі жоқ өрнектерді ықшамдаймыз. Сонда бізде қалады 1.74 азайтылған 2а. Енді екіншісіне назар аударайық. Минус жақша ішінде минус b қосылған 3.8 жақша жабылған қосылған 0.7 өрнегі берілсе балалар не істейміз? Мұнда да біз назар аударатын жеріміз жақшаның алдында минус таңбасы тұр, балалар. Яғни жақшаның ішіндегі өрнектердің таңбалары ауысады. Минус b плюс b ауысады. Плюс 3.8 минус 3.8 болады. Сонда b азайту 3.8 қосылған 0.7. Мұнда біз минус 3.8 қосу 0.7 ықшамдап аламыз. Жауабы b азайтылған 3.1 шығады екен, балалар. Барлықтарыңызда да осылай шыққан шығар деген ойдамын. Мұнда, балалар, біз не істедік? Жақша алдындағы таңбаны анықтадық, жақшаларды ашу ережесін қолданып отырдық және өрнекті ықшамдадық. Ал енді, балалар, номері 3-ші өрнекті ықшамдаңыз есебіне назар аударайық. Мұнда сіздерге 4 есеп берілген. Белгілі бір уақыт аралығында сіздер осы 4 есепті шығарсаңыздар. Әрине, жақшаның алдындағы минус және плюс таңбаларына назар аудара отырып, бүгінгі өткен ережелерді қолдана отырып. Сонымен жауаптарыңыз сәйкестендіріп тексеріп көрейік. 4.7 азайтылған 2а қосылған 3.7 өрнегімен балалар 1 азайту 2а өрнек шығады екен. Жауабы е? 12.3 азайтылған жақша ішінде x минус 4.7 өрнегімен шығады екен 10.6 азайту x. 7.8 азайтылған x жақшаның ішінде. Жақша жабылған, азайтылған, келесі жақшаның ішінде y қосу 7.8. Жауабы шығады екен минус x минус y. 5.3 қосылған жақша ішінде 3a минус 2b минус 5.3 шығады екен 3a минус 2b. Мұнда біз жақшалар алдындағы таңбалар анықтадық, жақшаларды ашу ережесін қолдандық және өрнекті ықшамдадық. Ал енді номер 4-ші тапсырмаға назар аударайық, балалар. Өзіндік жұмыс. Бұл жерде екі нұсқада берілген, бірінші және екінші нұсқада, балалар, бірнеше тапсырмалар берілген, жақшаларды ашасыздар. Белгілі бір уақыт аралығында осының бәрін орындайсыздар. Және өздеріңізді тексеріп шығыңыздар. Мінекей сіздердің алдарыңызда жауаптар көрсетілген. 1-6-ға дейінгі екі нұсқадағы тапсырмалардың әрқайсының жауаптары. Мұнда біз жақша алдындағы таңбаны анықтадық, жақшаларды ашу ережесін қолдандық, ал кейбір тапсырмаларды көбейтудің үлестірімділік қасиетін қолдандық. Ең соңында өрнекті ықшамдадық. Сонымен, балалар, е тапсырма номері 1 жақшаны ашып өрнектік мәнін табыңдар. 3 тапсырма берілген, номері 1 тапсырмада. Соны орындай қоясыздар. Номер 2 тапсырма өрнекті ықшамдап коэффициенттің асын сызыңыз. Яғни берілген тапсырмаларда өрнекті ықшамдап шығасыздар. Өрнекті ықшамдап жауабын жазғаннан кейін коэффициенттің асын сыза қоясыздар. Сонымен бүгінгі сабағымызды қорытындылайық, балалар. Бүгінгі сабақта сіз білдіңіз жақшаны ашу ережелерін және коэффициентті анықтауды. Осының бәрін есеп шығара арқылы.